Әлем жаңалықтарынан, Қырымның Керчь қаласында сәрсенбіде шабуылға ұшыраған колледжде тергеу жұмыстар жүріп жатыр. Тергеушілер тобы едендерде қалған қан үлгілерін алып, қабырғалардан тесіп өткен оқтарды шығарды. Сонымен бірге олар атыспен жарылыс ұйымдастырып, кейін өзіне өзі қол салған студенттің сол күнгі қан төгіске дейін барған ізімен жүреді. Осы арқылы 18 жастағы Владислав Расликовтың неліктен оқ атып, жарылыс жасағанын анықтау көзделіп отыр. Оның әрекетінен 21 адам қаза тауып, ондаған жараланды. Марқұмдардың 17-сі осы колледждің студенттері, ал 5-і қызметкерлері.